Әйелдер қолына қару алып, ерлермен бірге интересе жауынгер әрі батыл әйелдер отанымызды әрқашан қорғаған. Көптеген нәзік жандылар әскери қызмет өткеруде. Солардың бірі қорғаныс министрлігі, әкімшілік департаменті басқармасының бастығы бүгінгі біздің қонағымыз полковник Айнұр Оразғалиева. Ханымды ортаға шақырамыз және де бүгінгі айтулы мерекеде сізге шын жүрегімізден осы арна ұжымының атынан бақ береке тілейміз, жұмысыңызда табысқа кенеле беріңіз. Әрқашанда осындай сұлу да көрікті болып жүре беріңіз. Мерекеңіз құтты болсын да өзіңізге. Төрлетіңіз. Өте керемет. Қайырлы таң, мерекеңізбен студиямызға қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Мерекелік көңіл күй. Керемет, жайғасыңыз. Сонымен армияда қызмет ету әйелдің ісі емес деп қалыптасқан ұғымға өзіңіз қалай қарайсыз? Негізі біздің қыздар, қазақтың қыздары тарихқа үңілетін болсақ, сонау домалағана Тамидис, Гаухар анадан берігелі Әлия Мәншік Хиуа запамаларымыздың салып кеткен сара жолын жалғастырып келеді. Сол сияқты біздің қыздарды өте, бізде қызмет істейтін қыздардың өзі батыр деп ойлаймын. Ал әскер қатарында жүрген армиядағы қыздар, қызгеншектердің тәртібі қалай, жалпы көп қыз бара ма ол жаққа, қызығушылық танытады ма, осы жөнді айтып кетіңіз? Қызығушылық әрине өте көп, өйткені әскери қызметтің өзі қызықты бағыт деп санаймын, өте күрделі, жауапты бағыт. Әрине әскери қызметке келу үшін бірінші кезекте моральдық психологиялық тұрғыдан дайын. Одан кейін әскери қызмет, ерекше қызмет түрі болғаннан кейін, оның өзінің ерекшелігі бар, жауапкершілігі бар, шектеулері бар, соған дайын болу керек. Одан кейін әскери қызметке түскен кезде отан алдында әскери ант береді. Сол әскери антына адал болу керек. Айнұр ханым, қанша болды осы қорғаныс саласында қызмет етіп жүргеніңізге? 20 жылдан асты. 20 жылдан асты. Кім түрткі болды бұл салаға келуіңізге? Жоқ әлде өзіңіздің кішкентайдан бер армандаған салама? Әрине, мен бұл салаға маман ретінде келдім. Соны 99 жылдары жоғары оқу бітіргеннен кейін, тіл маманы болғаннан кейін, сол кезде тіл мамандарына өте сұраныс көп болды. Мен сол кезде сұраныс бойынша келдім десем болады. Басында қарсы болған жоқ па? Үйдегі ерлер қауымы? Әрине, это ерлер қауымы ондайға қарсы болады ғой. Өйткені таңсық сала, әскери сала болғаннан кейін бәрі ойлайды. Бұнда қатаң тәртіп, бұнда өзің шектеулері бар деп. Бірақ өзім ең басында кірген кезде бұл салаға мемлекеттік қызметші ретінде кірдім. 5 жыл мемлекеттік қызметші ретінде қызмет істедім. Содан кейін ішіне кіріп, көріп, өзім түсінгеннен кейін барып қана шешім қабылдадым. Әскери қызметші болып. Жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, әскер деген кәдімгіде темірде тәртіпті қажет етеді, жауапкершілігі өте үлкен. Қиын болмай ма қыздарға? Қиын емес па? Әскер қатарында жүру, барлық талапқа сай келу? Әрине, егерде бұл әскер саласын таңдаған қыз бала өзі моральдық психологиялық дайын келеді ол салаға. Өйткені ол өзінің ой елегінің бәрінен өткізеді. Қандай салаға бара жатқанын, қандай шектеулері бар екенін. Сондықтан мен оған қиын болады деп ойламайым. Ал бізді көріп отырған көрермендерге қалай кеңес берер едіңіз осы әскер қатарына келіңіздер деп, өзіңіздің қыздарыңызға мысалы? Әрине, әркімнің өзінің таңдауы ғой бұл жерде. Егер де әскер саласын таңдап жатса, әрине, қиын емес. Осы тұрғыда айта кету керек, Айнұр ханымның ұлы да әскери салада қызмет етеді, иә? Сіз айттыңыз ба? Жоқ әлде өзі таңдады ма? Жоқ, сіздер ойлайтын шығарсыздар, көбі ойлайды енді, әскери салада жұмыс дегеннен кейін, әскери тәртіп, үйде де қатаң тәртіп, үйде де әскери тәртіп деп ойлайды. Жоқ, біз әйел заты әскер саладағы. Мысалы,
өзінің саласынан, жұмысынан шыққаннан, табалдырығын аттағаннан кейін, ол жұмыстағы нәрсені жұмыста қалдырады. Үйге келгенде ана ретінде, үйге келгенде нәзік жанды ретінде. Сондықтан біздің отбасында да ондай үйде, отбасында ондай қатаң тәртіп болған жоқ. Әрине, баланы бақылап отыру керек, бағдар беріп отыру керек деген сияқты. Бірақ менің ұлым өзінің мамандығын таңдаған кезде өзі таңдады деп айтсам болады. Осы сізді көріп, айтқаныңызға құлақ асып, әскерге барамын деп отырған қыз-келіншектерге қандай кеңес берер едіңіз? Қыз-келіншектерге енді ескеру керек олар. Ескеру керек, әскери қызмет саласы, жаңа айтып кеттім, ерекше қызмет түрі болғаннан кейін, ол өзінің шектеулері бар, өзінің қиындықтары бар. Мысалы, соған стресске төзімді болу керек, моральдық тұрғыдан дайын болу керек. Әскери қызметтің маңыздылығын, оның жауапкершілігі басқа қызмет саласына қарағанда өте жоғары екенін түсініп келу керек. Жақсы, көзқарақты көрермен тыңдап түйіп алды деген ниеттеміз. Рахмет, сізді тағы да осы шуақты мерекемен құттықтаймыз. Әрқашанда құлпырып, жайнап жүре беріңіз деген тілек айтқымыз келеді. Құрметті, мерекеңіз құтты болсын. Рахмет. Студия қонағы болған бізде Қорғаныс министрлігі әкімшілік департаменті басқармасының бастығы полковник Айнұр Оразғалиева. Біз одан әрі жалғастырамыз.